достар сәлем бүгін экстренный выпуск арзан бірақ жақсы смартфондардың бірі redmi Note 11 Pro. сол туралы айтқым келіп тұр ал мен бастаймын сен тіркел лайк бас комментарий жаз бұл смартфон xiaomi redmi Note 11 бір болғандықтан ә, бұл әлі сол баяқ заманғыдай чехол салып береді ішінде ә, usb кабель салып береді және 33 үш ваттық адаптер салып береді ыңғайлы және адаптер деуге жүгірмейсіздер жалпы дизайнна келетін болсақ арт жағы пластик қол іздері қалмайды үлкен енді жалпы төрт камера орналастырған бір камерасы елу мегапиксель деп үлкен қоршаумен қорғап қойыпты ә, алдына қарайтын болсақ амолед экран Амолед экран арзан смартфонға қызық екен неге олай қойған, экран жаңару жиілігі тоқсан герц екен амает экран немесе ips экран айырмашылығын білу үшін мен бұрынғы видеоларымнан көрсеңіз болады ә, және айтқым келгені бұл смартфонның дисплейі amaet ол ә, жақсы деп айтуға болады өйткені ә, энергио үнемдеу немесе ойын ойнағанда сезімталдығы бәрі жақсы бірақ ақша жағынан яғни бағасы жағынан ол қымбатқа түседі мысалы сіз ә, мына дисплейді сындырып алатын болсаңыз сізге ә, дубликаттың өзін яғни оригинал еместің өзін жиырма мың теңгеге ауыстыруға болады ал оригинал салам десеңіз елу мың теңге қызық иә смартфонның бағасы жүз мың теңге бірақ диагональ ауыстыру елу мың теңге сонда бүкіл смартфонның жарты бағасын дисплей алып тұр бұл шыны кішкене әлсіздеу gorilla glass үш яғни оған жаңа қорғайтын шыны салып қойған дұрыс мысалы он сегізді мен көбіне адамдарға ескертемін 18-ді жақсы қорғайды қанша түстер болады десеңіз көк көгілдір және сұр онша емес иә түстері дизайннан тағы да әм, саусақ сенсоры мына батырманың негізгі батырман ішіне орнатқан кімгелерге солай ұнайды кейбіреулерге ке экранға қойған ұнайды комментарийге жазшы мынау ә, смартфонның басты батырмасына сенсор саусақ сенсорын қойған жақсы ма әлде саусақ сенсорын экранның астына қойған жақсы ма қалай ыңғайлы саған комментарийге жаз бұның ішінде процессор snapdragon 680 680 бірақ шошмаңыздар аз деп ойламаңыздар бұл 6 нанометрлік яғни техпроцесс жақсы жиілігі 2400 герц ал видеокартасы яғни графикасы Adreno 610 бұл жалпы арзан смартфонға жаман емес негізі мен көп адамдарға ұсынамын егер арзан смартфон ұстауға болатын смартфон десеңіздер Xiaomi смартфондары келеді яғни жүз жүз жиырма мың теңгеге қай смартфон келеді десеңіз ә, мысалы балаға жаңағ мектепте оқитын балаларға ә, Xiaomi смартфондары келеді олардың ә, процессоры басқалармен салыстырғанда жақсылау егер процессорды тестпен тексеретін болсақ Geekbench 5 арқылы бір ә, ядромен тексерсеңіз үш жүз жинайды егер көп ядромен тексеретін болсаңыз 1654, ал бәріміз білетін антуту тестпен қарайтын болсаңыз 277 жүз ұпай жинайды шын айтсам заман өзгеріп жатыр мысалы мына смартфонның бағасы алдын ала айтып қояйын жүз мың теңге үш жыл бұрын 150 елу мың теңге тұратын смартфонның күші осындай болатын сонда қызығы үш жыл өтті бағасы төмендеді деуге болады мысалы естеріңде болса Redmi Note 9 Pro смартфонның күші екі болатын мынаныкі екі қызығы, сонда анау жүз елу мың теңге тұрады үш жыл бұрын мынау жүз мың теңге тұрады жалпы мынандай таңдағында таңдағанда бір кеңес айтқым келеді а, егер сіз жақсы смартфон көпке шыдайтын смартфон іздейтін болсаңыз а, Xiaomi Redmi Note және сан сосын проды қараған дұрыс про яғни мынау редми Note он яғни бұл мектепте оқитын балаларға ұстауға болады бұл екі жыл шыдайды екі жыл қолдануға болады ары ол қолданған байланысты шыдағанға байланысты ал егер көпке шыдасын десеңіз мысалы Redmi Note 11 Pro жақсы Redmi Note 10 Pro, мысалы Redmi Note 9 pro проды бүгінгі уақытқа дейін әлі бір кісіз тауып жүр көмекші азу 4 гигабайт болуы мүмкін 6 гигабайт болуы мүмкін мысалы мынада 4 гигабайт бірақ бұнда қосымша деген бар өзі ішкі жады көп болған көп болған әлі екі гигабайт қосып тұр сонда қазір 6 гигабайт азу ішкі жады жүз жиырма болуы мүмкін немесе алпыс төрт болуы мүмкін аккумулятор қаншаға шыдайды деп ойласаңыздар аккумулятор бес мың сағат яғни бұл смартфонға ол өте көп а, бұның және бес мың сағатты қанша уақытта толтырады десеңіз бұның қорабында 33 үш ваттық адаптер бар яғни бұны тез толтырып береді сымсыз зарядтау деген жоқ басқа біреуді зарядтай алмайды дұрыс қой арзан смартфон енді камерасына келетін болсақ камерасы енді маркетинг үшін дизайн үшін негізгі камерасын былай үлкен қылдырып көрсетіп тұр елу мегапиксель деп жазып қойыпты мына жерге бірақ шын айтайын ә, бұл маркетинг елу мегапиксель деген өтірік Xiaomi смартфондарында камерасы ылғи нашар болатын және ылғи сіз күндіз түсіріңіз күндіз далада түсіріңіз жарық көп болсын қараңғыда немесе қараңғыда емес жалпы жарық аз жерде түсірмеңіз құдай үшін түсірмеңіз бұл камераның өзі әлсіздеу егер сіз жарық аз түсірсеңіз одан да арман ә, бағана айтқандай мысалы про болса бұған проға мүмкін жақсы камера салатын еді бұл про емес бұл жай ғана редми ноут он бір бұған бұның камерасы нашарлау енді мектепте оқитын балаға мүмкін жарайтын шығар бірақ ы ә, үлкендерге жиырма бестен асқандарға бұл бұның камерасы жарамайды негізгі камера елу мегапиксель қасындағы бұрышты камера 8 мегапиксель және артқы бұлыңғыр ететін камера екі мегапиксель енді ә, ә, оның бәрі маркетинг оның бәрі жай ойыншық бұның ішінде кереметте кең бұрышты камера деп ойламаңыздар кереметте макро камера деп ойламаңыздар бұл 8 ка түсіре алмайды төрт ка түсіре алмайды енді ә, төрт жетпейді мың сексен пимен түсіретін болсаңыз кадрына а минутына отыз кадр түсіреді ал басқа смартфондарда жақсы смартфондарда енді қымбат смартфондарда ә, минутына алпыс кадр етіп түсіре алады мынаған оның күші жетпейді және камера туралы соңғысы бұның селфи камерасы 13 үш мегапиксель енді бағанадан бері айтам осы уақытқа дейін болған сяaoминің арзан смартфондары мынаның арзан смартфондары енді жай ғана қарапайым камера енді смартфондар смартфондары бәрі екі сим карта көтереді бұның ішіне е сим қоса алмайсыздар қосымша ә, бұл 5G көтермейді сымды құлаққап тыңдайтын болсаңыз мына жақта мини -джек қосқышы бар яғни сымды құлаққап тыңдауға болады және таңғалғаным ә, мысалы бұл смартфонның бағасы бағана айтқанда жүз мың теңге таңғалғаным ә, стереодинамик стереодинамик және, яғни яғни екі жақта да динамик бар таң қалғаным, не үшін өйткені кейбір бұдан да қымбат бұдан екі есе үш есе қымбат смартфондарда да стереодинамик болмауы мүмкін ал бұда стереодинамикнді бағасына келетін болсақ бағана айтқандай бағасы жүз мың теңге мектепте оқитын балаға немесе YouTube қарайтын балаға ә, бұл смартфонды алуға болады бұл смартфон көпке шыдайды өйткені ә, екі жылдай бұрын мен өз қызыма Redmi, Redmi Note емес редми тоғызды алдым оның өзі қазір жұмыс істеп жатыр сегіз жасар қыз төртінші класста оқиды ол Redmi ұстап но мынау Redmi Note ол кішкене күрделірек енді ә, сіздер білсін деп айтып берейін қараңыз Xiaomi Xiaomi смартфондарда Redmi деген ол арзан смартфон Redmi Note деген орташа смартфон ал Mi деген ол қымбат смартфон ә, соның ішінде мынау Redmi Note, енді оның ішінде де бөлінеді енді ә, рулар сияқты ғой ішінде ішінде ағарай қарай бөліне беретін мынау редми ноуттың ішінде Pro-лар болады қымбаттары және Pro еместер болады Ә, бұл про емес бұл жай Note 11 он ә, көпке шыдайды ойын көтереді ә, Free Fire-ді freefireды қостым fre fireдың ә, максималды ә, видеокартасымен қостым енді смартфон ол кезде қиналады ол кезде қыза бастайды және кімге бұл керек десеңіздер бұл ә, оқушыға керек мектепте оқитын балаға керек ә, мүмкін 8 классқа дейінгі балаға мүмкін бұндай смартфон келетін шығар яғни о екінші екі жастан бастап енді қазір екі жастан бастап балалар мультик көреді және ютуб көреді он он екі балаға болатын шығар сіз бағаға қарап ә, маған арзан смартфон бірақ көпке шыдайтын смартфон десеңіз Redmi Note 11 болады өйткені бағасы жүз мың теңге көпке шыдайтын смартфон ал енді камерасы жақсы болсын көп ойын көтеретін болсын деп армандамаңыздар егер видео ұнаса лайк бас егер ақпарат саған және сенің достарыңа пайдалы болса бөліс ал сұрақтарың болса комментарий жаз сау бол